Тағдыр әсерлі әңгіме. Авторы Назерке Маратқызы. Жексен бүгін ерте оянып алды, бірақ төсектен тұрмай ұзақ жатты, санасында сайрап жатқан сауалдардың жауабын іздегендей болды. Ақырында жанына жұбаныш болып жақындарының сатқындығын ақтап алатын уәжге тоқтала берді. Ол өзінің тағдыр жолының бұлайша бұрғалаң жолға түсерін әсте ойламаған-ды. Жексеннің бір өкінетіні, бір кездері қадіріне жете алмаған жандардың қазір жанашырына айналғаны. Клараның көзіне қараған сайын одан өзіне деген шексіз іңкәрлік пен мейірімді көргендей болады. Клара мен Жексен бір университетте оқыды. Студенттік өмірдің алғашқы күні Жексен сабаққа кешігіп келді. Сәнденіп киініп, шашын сулап қайырған ақ көйлекті қақшитып киген, қара торы келген жігіттің өзіне тән көркі де бар еді. Мұғалімнің сауалдарына жауап беріп тұрған Жексен группаластарының бәрін көзбен сүзіп тұр. Оның көзі Клараға келгенде өзгеге назар аудара алмай ұзақ тұрып қалды. Мұны аңғарған Клара да жанарын тайдырып әкетті де, өзіндегі бар көңілді байқатпауға тырысты. Кейін Жексен Клараның бір аяғын сылтып басатынын көргенде, «Ой, ақсақ екен ғой», деді. Және оны Клараның өзіне естірте айтты. Бұл сөзді есту байғұс қыздың жүрегіне шаншудай қадалды. Аяғында кемістігі бар демесең, тәңір оған бар сұлулықты бере салған. Өзі аққуа келген, қалың қастарының астында орналасқан қос жанары ылғи да нұрланып тұратын. Ол кезде ауылдан келген Клара жатақханаға орналасқан. Группаластарының көбі қалалықтар еді. Болмаса, пәтер жалдап тұратын байдың балалары. Жатақханадан тек Дина екеуі қатынайтын, содан да болар екеуі жақын дос болып араласып кетті. Алғашқы сабақ аяқталып, Дина екеуі саябақпен жатақханаға келе жатыр. «Әлгі Жексен деген жігіт маған түк ұнаған жоқ», деді Дина. «Неге? Қойшы, тым дөрекі ғой, мұғалімнің сұрағына да жөндеп жауап бермеді. Саған айтқаны анау, мүлде адам сыйлай білмейтін бала екен». «Сені қайдам, мен мұндай көзқарасқа үйреніп кеткенмін. Сондықтан жаңа ортаға келерде өзімді дайындап келгем». «Өй, Клара, сені ренжітіп алған жоқпын ба?» деген Дина кілт тоқтап қалды. «Жоқ, құрбым, бәрі жақсы», деп Клара оған күлімдей қарады. Жатақханаға келіп үлгерген қос құрбы бөлмелерінің кілтін алып, заттарын ыңғайластыруға қам жасап келеді. «Әуелі сәл тынығып, шай ішіп алайық, сонан соң заттарымызды жайғастыратын боламыз», деді Дина. Шай басында ата-аналары, бауырлары туралы сұрап, таныстық орнап жатты. «Сұрауға бата алмай отырсың ғой, иә?» деді Клара. «Нені?» деген Дина қипақтап, ойын оқып қойған Клараға ештеңе сездіргісі келмеді. «Бала кезімде өзімнің кемтарлығым жаныма бататын. Анамнан мұның себебін де сұрағам. Мені анам босану сәтінде жамбаспен келгенге ұқсаймын. Сонан дәрігерлер тұншығып қалмауым үшін аяғымнан тартыпты. Бастапқыда менің аяғымның кемістігі барын ешкім байқамаған. Кейін жасқа толып, жүруге талпынған кезде ғана аяқтың кемтарлығын аңғарған. Бірақ ол кезде кеш болды, сүйек қалыптасып кеткен деген пайым жасапты дәрігерлер. Ата-анама да оңай соққан жоқ. Менің көңілімді бағып, мәпелеп отыратын», деген Клара жанарының жасын көрсетпей, жүзін бұрып әкетті. Уақыт өтіп жатты. Бұлар бір-біріне үйреніп, жақын дос болып араласа бастады. Группаластары Клараны өте білімді, алғыр екендігін байқап, ерекше құрметтейтін болды. Ылғи қолдау көрсетіп жүрді. Жексен сабақтан көп қалатын, үлгерімі де нашар болды. Сынақ кезінде сүйретіліп зорға келетін. Мұндайда Жексенге ылғи Клара көмек көрсетіп жүретін. Клараның жүрек түкпірінде Жексенге деген ыстық махаббат бар еді. Жексенді көргенде ерекше нұрланып сала беретін. Жексен Клараға «Сенің көздерің сияқты әдемі көзді көрген емеспін» деп жиі айтатын. Мұны естігенде Клараның бойын ерекше сезім баурап әкететін. Десе де, ол өзінің махаббатын тұншықтырып ұстады. Өйткені қол аяғы сау байдың баласына өзін тең көрмеді. Жүйткіген студенттік өмірдің де аяқталар шағы жетті. Диплом алған күні группалас достар кешкі басқосу жасады. Ақ тілектер ақтарылып, қимастық пен сыйластық орнаған кеште жігіттер жағы ащы судан да ұрттап алды. Әсіресе қызып қалған Жексен көп ортасында ерекшеленіп отыр. Достарының әрқайсысына тоқталып, ыстық тілегін айтып келе жатқан Жексен Клараға да жетті. «Клара, сенің көздерің бар ғой, сен өте керемет жансың ғой. Алғаш көргенде мен саған ғашық болып қалғам, бірақ кейін көңілім қайтып қалды. Себебі сен ақсақ екенсің ғой». Рахаттанып күліп алды. Мұның әрекетіне өзінен басқа ешкім қосылған жоқ. Қайта бәрі қой дегендей ишара жасап әлек. «Не болды, қас көздерің қозғалып кетті ғой. Бұдан кейін бір-бірімізді көреміз бе, көрмейміз бе, ол бір құдайға ғана аян. Сондықтан осы кеште бәріміз ойымызды айтып қалайық. Егер Клара ақсақ болмағанда, әңгіме жоқ, мен оған үйленетін едім. Клара, сенің мені ұнататыныңды білген соң айтып жатырмын», — деп тағы да қарқылдап күлді. Клара бұдан артық шыдап тұра алмады. Кеудесін өксік қысып, тынысы тарылып кетті. Далаға әзер шыққан ол ағаш түбіндегі орындыққа жайғасып, ағыл-тегіл жылады. Басқа-басқа Жексеннен мұндай сөз есту оған ауыр соққы болды. Уақыт өзіне керегін алды. Жылдар жылыстады. Клара жұмысқа орналасты. Бала кезден тігін тіккенді жаны қалайтын. Бұл ісін де кәсібіне айналдырды. Клараның еңбекқорлығы талай жарымжан адамға жігер берді. Ақырында ол өзінің еңбекқорлығымен табысты әйелге айналды. Мүмкіндігі шектеулі жандарға қолдау көрсететін өзінің орталығын ашты. Мұнда ол тағдыр сынына түскен адамдарға психологиялық қолдау көрсетіп, панасыз қалғандарға пана болатын орталық жасады. Бірде қызметкерлері жаңадан келген науқастың 2 күннен бері төсектен тұрмай, нәр сызбай жатқандығын айтты. «Қанша жаста?» «40-қа таяп қалған». «Не жағдай?» «Ауыр жол апаты салдарынан мүгедектер арбасына таңылған. Әйелі баға алмаймын деп тастап кетті. Содан бері не ем қабылдамай, не ас ішпей жатыр». «Жарайды, кейінде өзім барып кіріп шығармын». Сан шаруамен жүріп, Клараның есінен шығып кетті. Тек жұмыс аяғында қайтуға жиналып жатып кілт тоқтады. Үлкен дәлізбен аяңдап басып, 42-ші бөлмені іздеп келді. Шеттегі ашық тұрған есік. Жайлап бөлмеге енді. Тым тырыс. Төсекте теріс қарап ер адам жатыр екен. Азамат, рұқсат па екен? «Ешкімді көргім келмейді». «Жақсы, мен сізді мазалағым келмейді, бірақ мен осы орталықтың басшысы ретінде сіздің әрекетіңізге бейжай қарай алмаймын». «Менің өмір сүргім келмейді, түсінесіз бе? Бәрі бітті, баяғы күндер кетті. Жан жағым толған сатқындар екен». Мына дауыс Клараға таныс. Қайдан естідім деген Клара есіне түсіре алмай тұр. Мүмкін емес. Расымен ба? Жігіттің жанына жақындай берді. Оның түйсігі алдамаған сыңайлы. Кенет бұған бұрылған жігіттің жанары шарасынан шығып кете жаздады. «Клара!» деген оның таңданысы сезілді. Клара байсалды жауап берді: «Иә, бұл мен, сол баяғы ақсақ қыз. Несіне таңғаласың? Қайта мен таңғалып тұрмын». «Дұрыс айтасың, мен сол күні артық кеттім. Кейін есіме түсіп, сенен кешірім сұрамақ болып жатақханаға барғам. Ол жақтан кетіп қалыпсың. Содан кейін таба алмадым. Одан бері табаны күректей 20 жыл өтті. Мен сені бір компанияның бастығы деп естідім». Бір екі мәрте сыртыңнан көріп қалдым. Екеуі де үнсіз қалды. Міне, менің қазіргі жағдайымды көріп отырсың. Мен де сен сияқты ақсақ болып шыға келдім. Ой, сенен де бетер мүгедекпін. «Кезінде сені қорлағаным туралы бүгін ғана ойыма алып едім. Бұл құдайдың маған берген жазасы. Оқу бітірген соң жақсы жұмысқа орналастым. Әрине, әкемнің арқасында. Сол жерде қызметім жоғарылап, бастық болдым, отбасын құрдым. Әкем өзінің досының қызымен таныстырып, пәлендей сезімім болмаса да үйлендік. Бірақ әйелім құрсақ көтере алмады. Мен оған бас қатырған жоқпын, өзіммен өзім дал болып жүрдім. Кейін ата анам өмірден озды. Жалғыз бала болған соң, бар дүние маған мұра болып қалды. Не ішем, не жеймін демей, шалқып өмір сүріп жаттық. Бірақ сол ішімдікке әуестік қалмады». Әкемнің көзі тайған соң Қызметінен де түсіріп тастады. Оның үстіне баланың жоқтығынан әйелім екеуміз күніге жанжалдасамыз. Сондай күннің бірінде өзімді бар жауапкершіліктен алшақ ұстағым келіп, көлікке мініп алып, үйден шығып кеттім. Кафеге барып, ащы суға сылқия тойып, іштегі күйігімді басқандай болдым. Жағдайыма қарамай рөлге отырдым. Көзім бір ашылып, бір жұмылып келеді. Кенет тарс-тұрс еткен дыбыс шықты. Арғысы есімде жоқ. Бір қарасам, аурухана төсегінде жатырмын. Жанымда әйелім егіліп отыр. Жол апаты болған екен. Осылайша бар жиғаным еміме кетті. Әйелімнің мүгедек байды бағуға шыдамы жетпеді. 5 айдан соң осында келіп тастады. Енді көріп тұрғаныңдай, ешкімі жоқ мүгедек адамға айналдым. Менің бар жағдайым осы. Өзің қалайсың? Жексеннің әңгімесін жан жүрегімен тыңдап, іштей ойға шомып кеткен Клара селк ете қалды. «Жексен, сен бұлай тағдырдың соққысына сынбауың керек. Қайта өзіңнің әлі де қайратты, қолыңнан іс келетін азамат екеніңді дәлелдеуге тырыс. Менің өмірім бір қалыпты. Жақында осы орталықты аштым. Қазір түрлі жобалармен жұмыс жасап жатырмын». Отбасын құрдың ба? «Әзірге жоқ. Жұмыс істеп жүріп, жеке өмірімді ығыстырып тастаппын. Бір кездегі ақсақ қыз кімге керек деген ойдан арыла алмай жүрмін». Бұл сөзге Жексен қызарып, жүзін төмен салды. Астыңғы еріндерін тістелеп, терезеден сыртқа көз тастады. Жарайды, мен қайтайын. Сен қырсықпай тамағыңды іш. Мен ертең дәрігер мамандармен кеңесіп, сенің диагнозың бойынша қандай ем шаралар жасауға болатындығы туралы сөйлесемін. Клара бөлмеден қоштасып шығып кетті. Әттең, дүние! Бір кездегі ешкімге ырық бермес асаудың бүгінде төсекке таңылып, жарымжан болған ай. Қалай болғанда да мен оған көмектесуім керек деген оймен келеді. Әңгіменің соңы. Оқыған Роза Сұлтаналиева.